Құрметті ата-аналар, әріптестер және оқушылар. Мен Нұрлан Бақытжанов, информатика және бағдарламалау пәнінің мұғалімі. 12 жылдық тәжірибем бар. Алғашқы 5 жыл компанияда Python және JavaScript бойынша әзірлеуші болып жұмыс істедім. Кейін мектепке келіп, мыңнан аса оқушыны бағдарламалауға үйреттім. Менің оқушыларым: Technovation Girls Kazakhstan байқауында бір орын, World Robot Olympiad ұлттық кезеңінде екі орын, Bebras, Bobir және Infometrics халықаралық байқауларында жүлделі орындар алған. Сабақтарымда мыналарды үйретемін: Python, JavaScript, C, веб-сайт және мобильді қосымша жасау, Scratch және Minecraft Education арқылы бағдарламалаудың негіздері, робототехника, Arduino және Lego Mindstorms, жасанды интеллект және чат-мен жұмыс негіздері, киберқауіпсіздік және этикалық хакерлік. Сабақтарым қызықты, тәжірибеге негізделген және әрі әр оқушының деңгейіне қарай бейімделеді. Егер сіздің балаңызға мектептегі информатикадан қосымша қолдау, олимпиадаға дайындық, нөлден бастап бағдарламалауды үйрену немесе мектебіңізге заманауи бағдарламасы керек болса, маған хабарласыңыз. Жеке және топтық сабақтар, офлайн Алматы, онлайн бүкіл Қазақстан жүргіземін. Байланыс: Nurlan Coder, Instagram және Telegram. Болашақты бірге кодтайық.